Ал Германияда коронавирусы жоқтырудың жаңа оқиғалар тіркелді. Жалпы бұл дертке шалдыққандардың саны 10-нан асып кеткен. Індеттің таралуына қарсы мемлекет қандай шаралар қабылдап жатыр, оны тілшіміз тарқатсын. Германияда коронавирусқа 13 адам шалдықты. Арасында түгелмен бір отбасы бар. Ер адамның зайыбымен екі баласына ауру жұқтырғаны белгілі болды. Қазір олар ауруханада жатыр. Жұрт індеттің таралуына алаңдап отыр. Сауалнама нәтижелеріне сәйкес халықтың 90% бұл дертті жұқтырудан қауіптенеді. Дегенмен билік өкілдері бүкіл жағдайды бақылап, індетке тосқауыл қоюға дайын екеніне сендіруде. Майндағы Франкфурт қаласының әуежайында арнайы инфрақұрылым жасап, жолаушылар арасында коронавирус тіркелген жағдайда шұғыл шаралар қабылдаймыз. Сондай-ақ науқастармен қатынасқан адамдарға көмек беруге дайынбыз. Ауырғаны расталса, науқасты университеттік ауруханаға жеткіземіз. Қазіргі кезде 100-ден аса адам карантинге орналастырылған. Бұл Қытайдан эвакуацияланған Германия азаматтары. Әскери базаның аумағында оларды оқшаулайтын арнайы орын дайындалды. Айтпақша, отанына оралған екі адамда коронавирус анықталды. Шектеулер мен елдер арасындағы шекаралар вирусқа бөгет емес. Бұл Еуропаның барлық тұрғынына төнген қауіп. Сол себептен бірлесіп істеумен қимылдарымызды тығыз үйлестірудің маңызы зор. Көптеген мемлекеттер ел аумағына кіруге шектеу қоюды ұсынып отыр. Бірақ біз Шенген аймағында орналасқандықтан мұның мәнісі жоқ. Германия еш шектеу қоймағанымен Қытай делегациясы осы күндері Берлинде өтіп жатқан ірі азық-түлік көрмесіне қатысудан бас тартты. Ал көрме ұйымдастырушылары қатал ережелер енгізді. Жақында Уханьда болғандар, науқастармен қатынасқандар және коронавирусқа тән ауруы белгілері бар адамдар көрмеге жіберілмейді. Аслан Иса, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, Германия, Хабар 24.